Birinci sebepten brigadir bol sebebim özüm jumıstağı jana qarıptesterim meni qoldap jana aldına koygan maksatta jete bilüümdü baykadı jana sol sebepten özümdün jumıstağı qarıptesterim qoldap meni soğusa brigadirlik ornı basağan kezde osağan sündü jön gördü. Sütüp men özümdü sünüp gördüm. Қазіргі уақытта 3 жыл шамасында скрышной участок несінде жаңа бригадирлік қызметін атқарып келемін. Әр жұмысқа келген кезде жұмыскер әріптестерінен сұрайтыным бірінші очередь жаңағы техникалық қауіпсіздік. Сосын жаңағы бірде қолдан жаңағы апасыңыз не болған кезде жаңағы birinci очередь маған хабарлауды талап етем. Өзіме осы қызметтің өте қатты ұнайды. Алға қойған мақсаттарым әлі көп. Мен алға қойған мақсатыма жетіп жүргенімді мысалы байқаған деп ойлаймын. Жаңағы осы бригадаға келген сәттен бастап спорттық жаңағы ойындардың ішінен волейбол ойынын өзім жақсы ұнатамын. Сол волейбол командасын шығарып, жаңағы менің участогымның атынан жігіттерді сол кезде екінші, үшінші орындарды алып жүрдік. Бірінші орынға жетуге әлі де тырысамыз. Сондай жаңағы қойған алға мақсатымды жеткізе алады дегеннен деп ойлаймын жаңағы сонда сол себептен мені жаңағы қолдады деп сол себепті ойлаймын. Техникалық қауіпсіздік сақтау керек жаңағы көп нәрсені сол немен әр нәрсені ойланып жаңағы тиянақты істеуге тырысамын. Менің жетістігім осы салада жүргізуші болып істеп келе жатқаныма 11 жылдай болып қалды. Өзімнің әкем жастайынан бастап жаңа жүргізушілік қызметін атқарған. Сол әкемнің жолын қуып қазір үйде ең кішісі мен болып өзім осы жүргізушілік мамандығын таңдап Богатыр кенішінде істеп жатқаныма 5 жылдан асты. Өзіме осы мамандық қатты ұнайды. Жүргізуші болып бала кезімде армандайтын. Жаңа осындай алып үлкен техникада жұмыс істеу оның өзі бір күш деп ойлаймын әр адамға. Және де әр адам өз мамандығын сүйе білу керек. Егер ол өз мамандығын жақсы көре алмай жаңағы жұмысқа көңілсіз баратын болса, әр жұмыста көптеген қиындықтар туылуы мүмкін деп ойлаймын. Зейнетке кеткен, мысалы 30 жыл істеп кеткен богатырдың жаңағы сондай стажы бар, мысалы жүргізушілерді мен лидер деп айта аламын. Мысалы сол кісілерден мысалы үлгі алуымыз керек. Сол себептен қазіргі сәтте мен өзімді лидер деп айта алмаймын да. Но өзімнің атқарып жатқан қызметім қазіргі осы бригадаммен мен өзімнің бригадамның ішінде лидермін деп айта аламын өз бригадамның ішінде. Және де менің жаңағы әріміз бір үйдің баласы сияқты болып кеттік. Былай айтқанда бәріміз бір-бірімізбен жақсы араласамыз. Олар мені қолдайды, жаңағы ақылдасамыз. Сол себептен қазіргі сәтте мен өз бригадамда өзім лидермін деп санай аламын. Және де менің жаңа бригадам мені қолдайды.